Үкіметтен жеңілдетілген пайызбен бидай берілмесе, құс еті мен жұмыртқа бағасы шарықтай бермек. Бүгін өткен Еуразиялық құс шаруашылығы қауымдастығының форумында осы және өзге де мәселелер көтерілді. Елімізде 58 құс фабрикасы бар, түйткілді мәселе көп. Отандық шаруашылықтар құс еті мен ішкі нарықты толық қамтамасыз ете алмайды. Былтыр бидай өнімі аз болды. Кәсіпкерлер биылғы жемнің жайы қалай болмақ деп алаңдаулы. Ал Ауыл шаруашылығы министрлігі биыл жеңілдікпен 150 мың тонна ғана бидай сата аламыз деп отыр. 70% себестоимости біз жұмыртқа болсын, ет болсын, ол жемде жатыр. Жем арзан болса, значит, біздің продукция жұмыртқа мен еттің арзан болады. Қазақстанда жемден басқа, бидайдан басқа. Қалған бәрін құсқа керек затты бәрін шетелден валютаға сатып аламыз.